Салықшылар желде тарап кеткен ақша бопсалағыш бастық туралы бейне жазбаға қатысты мәлімдеме жасады. Алматыдағы фирмалардың біріне барып, өзін аудандық кірістер бөлімінің жаңа басшысымын деп таныстырған еңгезердей адамның салық органдарына еш қатысы жоқ екен. Кеңсеге кіріп келіп, компания директорынан 5 миллион теңге талап еткен азамат қазір іздеуде. Компания 50 жас шамасындағы азаматтың әрекеті жайында полицияға хабарлаған еді. Ер адам өзін таныстырмастан амандасып, кейін сондағы қызметкерге бөлек шығуды өтінген. Өзін бұған дейін Түрксіб ауданында салық қызметінің бастығы болып, қазір комитеттің қала бойынша бастығымын деп таныстырыпты. Астанаға іс-сапарға бара жатқанын айтып, мекемеден 5 миллион теңге талап еткен. Бұл бейне жазбаны көрген қалалық мемлекеттік кірістер департаментінің нағыз басшылығы аң-таң. Олар мұндай қызметкердің жоқ екенін айтып, азаматтардан алданып қалмауларын сұрады. Ал полиция ер адамның жеке басын анықтап, оған қатысты алаяқтық бабы бойынша тергеу шараларын бастады. Күдікті әлі ұсталмады. Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті қызметкермен байланысты бопсалаудың болжамды жағдайы туралы желіде таралған ақпараттың жалған болып табылатынын және шындыққа сәйкес келмейтінін хабарлайды. Сондай-ақ нақтылай келе, бізде аталған оқиғаға байланысты қызметкер жұмыс жасамайтынын хабардар етеміз.